Біз инфляцияның гипер деңгейге жеткенінде көрген біз. Егемендікті еншілегенде әлеуметтік ахуалымыз әлсіреп тұрды. Соған қарамастан мемлекеттік саясат аталы сөзден айнымады. Ақыл жастан дегенді алға оздырып таусылмайтын кенге талпындырды. Білім алуға жағдай жасап алыс жақын елдерге де аттандырды. Қазір де сол қарқын үдей түспесе үзілген емес. Бірақ қолдауларды қолдану немесе қолдауларға қол жеткізу көңіл толатындай көрсеткіштен аз. Бүгінгі таңда жастардың 9%, яғни 300 мыңдайы үйде отыр, бос отыр. Олар жоғары білімде алмаған, еңбекпен де қамтылмаған. Президент осы кемшілікті ортайтуды тапсырған. Жыл сайын 1%-ке қысқарту үшін тиімді шаралар қабылдау керек деген. Тіпті қай бағытта қандай жұмыстар атқару қажеттігінде қадап айтқаны халықтың есінде. Ал енді үкімет осы міндеттерді қалай орындамақ? Жастар жылында өтетін іс-шараларға 24,6 миллиард теңге бөлінетіні белгілі, алайда нақты не жасалатыны жалпақ жұртқа жақсы таныс емес. Тап осыны тарқатып айту Нұрбек Шынтемірұлына бұйырды. Азаматтарды, оның ішінде жастарды жұмыспен қамтудың, кәсіппен айналысуға қолдау көрсетудің және жаңа мамандықтарға қайта баулудың қандай жолдары бар екен. Бірге көрейік. Елімізде жалпы 4 миллионға жуық жас бар. Олардың жартысы ауылда тұрады. Ал жастар арасындағы жұмыссыздық 3,6%. Жастар жылы аясында жұмыспен қамтуға жәрдемдесу жолға қойылмақ. Мәселен, жастар ел тірегі атты жобаның жас кәсіпкер бағыты арқылы 20 мыңға жуық адамды кәсіпкерлікке оқыту қарастырылып отыр. Оған қосымша 10 мың мемлекеттік грант бөлінеді. Қазірдің өзінде мемлекет қолдауының нәтижесінде кәсібін дөңгелетіп отырған жастар бар. Еліміз бойынша 493 мыңға жуық жас өзін жұмыспен қамтыған. Соның бірі Қызылорда қаласындағы мына шағын кәсіптің иесі Жасұлан Алдабергенов. Жас кәсіпкер 7 миллион теңге несие алып, шағын кәсіпкерлігінің шаңырағын көтерді. Қазірдің өзінде фото-видео өнімдерін дайындайтын орталық ашқан. Біршама жаста жұмыспен қамтып отыр. Қазіргі уақытта шүкір, сұранысқа иеміз. Осы халықтың пайдасы үшін халыққа осында жақсы қызметтер көрсетіп жатырмыз. Алдағы уақытта осы кәсіпті үлкен деңгейде ашу жоспарда бар. Биыл мемлекеттік қолдау шараларымен 60 мыңнан астам жас қамтылады. Мәселен, Қостанай облысында тек қана жастар практикасы бойынша 500-ге жуық маман жұмысқа орналаспақ. Нұрдай Еспол былтыр Арқалық қаласындағы агротехникалық колледжін тәмамдап, агроном мамандығын алып шықты. 20-ға енді толған жас маманның екі қолға бір күрек таба қоюы оңай іс емес. Сондықтан ол еңбекпен қамту орталығының көмегіне жүгінген. Жақында Нұрдай жастар практикасы бағдарламасы бойынша Қостанай қалалық ауыл шаруашылығы бөліміне орналасты. Мемлекеттік тарапынан жастарға көптеген қолдау көрсетіліп отыр. Жастар тәжірибесі арқылы біз жаңағы өзімізге көптеген жаңағы тәжірибе жинап отырық. Мысалы, мен Торғай аграрлық техникалық колледжін агроном мамандығын бітірдім. Сол қазіргі таңда енді осы жастар тәжірибесі арқылы осы жерде жаңағы ауыл шаруашылығы бөлімінде жұмыс істеп отырмын. Былтыр жұмысқа орналасу үшін бізге 7 мыңнан астам жастар өтінішпен келді. Оның жартысынан көбі ауылдың жастары болады. 10 мыңнан астам жастар жұмыспен қамтылды. Соның ішінде 6 мыңнан көп адам тұрақты жұмысқа орналастырды. Жастар жылына арналған бағдарламаның басым бағытының бірі көп балалы отбасыларды жұмыспен қамтуға жәрдемдесу. Ол үшін нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасы қабылданған. Сол арқылы гранттар мен микрокредиттердің жеке квотасы көзделеді. Көп балалы ауыл тұрғындарын жұмыспен қамтамасыз ету үшін оларға отбасылық бизнес ашу және табысын арттыру үшін жаңа бизнес идеяларға 505 мың теңге мөлшерінде өтеусіз негізде мемлекеттік гранттар қарастырылады. Сондай-ақ ауылдық жерлердегі көп балалы аналарға және мүмкіндігі шектеулі адамдарға өз ісін бастауға 6,5 миллион теңгеге дейін жеңіл микрокредиттер берілмекші. Негізгі бағдарламаның мақсаты ол жұмыссыз азаматтармен және де басқа тұлғаларды нәтижелі жұмыспен қамту болып табылады. Бағдарламаның бағыттары ол техникалық және кәсіптік білімді оқыту және де жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Министрлік өкілі атап өткендей, мемлекеттік бағдарламаның аясында тұрмысы төмен отбасынан шыққан жастарға қысқа мерзімді оқыту ұйымдастырылады және әлеуметтік жұмыс орындары ашылады.
Қарағанды облысындағы Шахтурская ауылы. Мыңнан аса тұрғыны бар, және барлығы дерлік жергілікті дәнді дақылдар егуші кәсіпорында қызмет етеді. Яғни жазға қарай егіс саласында ал қыс түскенде алып қоймаларда жұмыс қызады. Ауылға керегі де осы саланың білікті мамандары. Әсіресе жоғары білімді агроном, инженер және энергетиктерге дайын жұмыс орындары бар. В этот год президент объявил годом молодежи. Биыл жастар жыл деп жарияланды ғой. Осы бастаманы қолдау мақсатында ауылымызға жас мамандарды тартуды көздеп отырмыз. Мәселен, міне, бүгін Астанадағы Қазақ агротехникалық университетінің түлектері келіп, жұмыс шарттарымен және жасалатын жағдаймен танысып жатыр. Нәтижесінде екі жақты тиімді келісімдер болады деген үміттемін. Ауылға келемін дегендерге жұмыста баспанада және бір реттік берілетін 2 миллион теңге де дайын. Бұған қоса салауатты өмір салтын ұстанып, бос уақытын тиімді пайдалану үшін жүзу бассейнін, спорт кешенін тіпті хоккей кортында салып тастаған. Қысқасы, жағдай қаладағыдан кем емес деуге келеді. Есесіне ауылда жас маман 5 жыл бойы аянбай еңбек етуі қажет. Қойылатын талап та осы. Бұл жерде тіпті элиталық тұқымдар өсірумен айналысатын шаруашылық болғандықтан осында келіп отырмын. Яғни мақсатым агроном болып осында жұмыс істегім келіп тұр. Ең бастысы ойым сол тәжірибе жинап, келешекте шаруашылықта жұмыс істеу. Алматы облысында жұмыссыз жүрген 12 мың қыз жігіт жастар жылы аясында қайта оқытылады. Сол арқылы 4,5 мың жас бизнеспен айналысуға мүмкіндік алады. Облыстық жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма мен өңірлік кәсіпкерлер палатасының арасында әріптестік жөніндегі меморандумға қол қойылды. Қайта оқыту және қаржылық қолдау мәселесінде әсіресе ауыл жастарына айрықша басымдық беріледі. Бұл жастар арасында кәсіпкерлік бастамалар мен идеяларды қолдауға бағытталған. Мемлекет басшысының тапсырмаларын орындау мақсатында жастар арасында, әсіресе ауыл жастарының арасында оқыту жүргізіледі. Оқыту курстарының ішінде біз кәсіпкерлік негіздеріне, соның ішінде маркетингтік зерттеу, бухгалтерлік, құқықтық, қаржылық сауаттылықты көтеруге бағытталған тақырыптар көтеріледі. Жастарға арналған бағдарламаның негізгі игіліктері осы. Жоба жүзеге толық іске асса, бүгінгі буынның біраз мәселесі шешіледі деген үміт басым. Нұрбек Шынтемірлі, Аманжол Байғазин, Мағауия Қалиев, Нұрлан Жақыпбек, Жетіген.